Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін біздер қалай Лак скачать етеді деген сұраққа жауап беретін боламыз. Взломом, достар. Ал кеттік, бірінші Гуглға кіресіздер да, ой, МК мобиль емес, міне, бүйтіп жазасыздар, міне, бүйтіп скачать. Бұл видеоны тез тезден түсіретін боламыз, көп болмайды. Көп болатын болса, то маған неге салынбай? Мына, міне, мына жерде ең бірінші тұрады, ана Андроид с автобус на кеша деген басамыз. Сосын и біз түсеміз, түсеміз. И, достар, міне, мен скачать еттім жаңа. Міне, достар, қараңыз, міне, осыны қазір удалить етіп, сіздерге дұрыстап көрсетейін. Мен зарядым аз еще. Қазір любойына кіре салайық. Жай, достар, қазір скачать еткеніме кірейік. Мынаға кіреміз, Play Market тұрады ғой, міне, соған кіреміз, достар. Короче, соған кіреміз и мұндағы «Скачать GTA 5 на Android» деп тұрады, соған басамыз. Жасыл түске басасыздар. Жоқ, а, достар, жоқ, мынаған басасыздар, мына көк түсті «Скачать» дегенге басасыздар. И сіздер мына жердегі «Загруз GTA 5» дегенге басасыздар. И сіздерге өйстіп мынандай GTA 5-тарды таңдау шығады. Біз қазір ең бірінші тұрғанға басамыз, жасылға, сол Лак, достар. И бұл жердегі «Скачать» деген кнопкаға басамыз, міне, жасыл түсті басамыз и «Скачать» дегенге басамыз. Кейде өзі скачать етіліп кетуі мүмкін сіздерге етіледі. И басамыз и «Установить». Сіздер күтесіздер маған, өйткені жаңа скачать етілді, сол үшін, достар. Открыть. И, достар, все, міне. И міне, бізде дайын. Не ойланып жатыр үстінде. Қазір шығып, қайтадан кіресіздер, міне, достар. Все, достар, осымен видео аяқталды. Сіздерге видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіз. 2 минуттың ішінде бітті мына видео. Ал сау саламат болыңыздар десем, өйтіп кішкене түсіре тұрайық. Осымен видео аяқталды. Сау саламат болыңыздар.